Ресей Федерациясының президенті Владимир Путин шетел басшылары мен халықаралық ұйым жетекшілерін Рождество және жаңа жыл мерекесімен құттықтады. Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаев арналған құттықтауында Ресей басшысы 2013 жылы қос ел арасында атқарылған әр алуан бағыттағы жұмыстардың жемісті болғанын атап өткен. Сонымен қатар кедендік одақ пен біріккен экономикалық кеңістік аясындағы жетістіктерді айта келе Еуразиялық экономикалық одақ құру барысындағы дайындыққа да тоқталған.